Ақтөбеде Левон Мирзаянның көк тастан қашалған ескерткіші көшірілді. Енді ол бұрынғыдай көшенің қақ ортасында емес орталық саябақтағы кеңес одағы кезіне арналған аумақта тұратын болды. Сол көк тасты жоқ қылу туралы әкімдіктегілерге соңғы 5 жылда ондаған арыз түскен. Тұңғыш президент саябағында тарихи зона бар. Тарихи аумақ. Сол аумақта Мирзаян, тағы басқа социализм дәуірінен келе жатқан ескерткіштер сол жерге орын табады. Мирзаянға арналған белгі тас қазір алаңда жоқ. Оны шенеуніктердің бұйрығымен жұмысшылар түн жарымда теп кеткен. Әкімдіктегілер көшенің аты өзгерген соң қызыл террорды ұйымдастыруға белсене атсалысқан адамны ескерткішінде қалдыруды жөн көрмегендерін айтуда. Бұдан бұрын ақтөбелік қуғын сүргін құрбандарының ұрпақтары Мирзаянның белгі тасын мүлдем жоқ қылуды талап еткен еді. Өйткені кезінде қазаққа жайлы саналып Мырзажан деп аталып келген большевиктің көлеңкелі тұстары ашылып, соның кесірінен мыңдаған адамның жазы сызатылғаны құжаттармен аяқталған. Мирзаян есімі көшеден де алынып, оған Әлихан Бөкейхановтың аты берілді. Дегенмен әкімдіктегілер белгі тасын қиратуға армян диаспорасынан ұялып, көрнекті жерге қоятын болып келіскен. Бірақ бұған қуғын сүргін құрбандарының ұрпақтары көнбей отыр. Ескерткішті көшіруді де көз бояушылыққа балайды. Бұл халықты көз бояушылық жасау халыққа. Халықты алдау. Халық бала емес. Кәмпит беріп ойнап көл дейтін. Яғни мына жерден алып тастап, оны қаланың ортасына апаруды мен өзім ұлықтау деп ойлаймын.